Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бүгін ауған соғысының ардагері, қаруластары қара майор атаған Борис Керімбаев ауыр науқастан 71 жасында дүниеден озды. Қарағандылық емханаларда ауруды басқару бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Жаңа тәсіл емделушілерге дәрігермен бірге өз дертін бақылауға және алдын алуға мүмкіндік береді. Шаһарымызда мәнерлеп сырғанаудан Қазақстан Республикасының кубогы бастау алды. Айтулы спорт шарасының ашылуы бүгін Ақжолтай мұз сарайында өтті. Еліміздің ішкі істер министрі болып Ерлан Тұрғымбаев тағайындалды. Бұл қызметке ол Қалмұхамед Қасымовтың орнына келіп отыр. Осыған дейін Тұрғымбаев Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары лауазымында болған. Жоғарғы білімді заңгер ішкі істер органдарындағы қызметін 1984 жылы бастаған. Ерлан Заманбекұлы Қарағанды облысы Саран қалалық атқару комитетінде ішкі істер бөлімінде жедел уәкіл болып жұмыс істеді. Жаңа министр ішкі істер қызметі саласында әртүрлі басшылық лауазымдарда қызмет атқарған тәжірибелі маман. Екінші дәрежелі айбын орденімен, бірінші дәрежелі қайсар белгісімен, екінші дәрежелі даңқ орденімен және басқа да марапаттармен марапатталған. Ал бұрынғы ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымов елбасының жарлығымен Қазақстан президентінің көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы болып тағайындалды. Бүгін ауған соғысының ардагері, қаруластары қара майор атаған Борис Керімбаев ауыр науқастан 71 жасында дүниеден озды. Борис Керімбаев Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің отставкадағы полковнигі. Борис Төкенұлы 1948 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданында өмірге келген. Ташкенттегі әскери училищені бітірген. 1980-1983 жылдары ауған соғысына қатысып, арнайы тапсырмаларды орындайтын мұсылмандар батальонының командирі болды. Сарбаздар шабуылға шыққанда командирдің шеберлігінің арқасында аз шығынға ұшырап, көбіне жеңіске жетіп отырған. Оның ерлігі аңыз болып, қаруластар мен қарсыластар арасында кеңінен тараған. 1992 жылы полковник шенімен отставкаға шыққан. Батыр туралы «Қара майор» көркем фильмі түсірілді. Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толады. Осы айтулы күнге орай Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ауған соғысының ардагерлерімен кездесу өтті. Келер ұрпаққа батырлықты үлгету мақсатына ұйымдастырылған шараға ауған соғысының ардагерлері келді. Жиын марқұмдарды үнсіздікпен еске алудан басталды. Оқу ордасының студенттері батырларға арнап мерекелік концерт дайындапты. Соғыс әндері айтылып, жауынгерлік өмірді бейнелейтін көркем фильмде көрсетілді. Ауған соғысының ардагері Айтбай Жұматаев 1981-83 жылдары ауған даласында болған. Сол бір жылдарды еске алып, жас буын тарихи жағдай туралы білуі тиіс екенін жеткізді. Біз үшін бұл мереке емес, еске алу сәті. Қазіргі жас ұрпақ осы тарихи жағдай туралы біліп, сабақ алуы тиіс. Сондықтан біз ардагерлер ауған соғыс туралы шындықты айтып, майдангер ағалардың ерлігін қазіргі жастарға жеткізу парыз санаймыз. Сондай-ақ шара аясында ауған соғыс ардагерлері қоғамдық бірлестігі университет басшыларына алғыс хаттар табыс етті. Талғат Хасенов майдангерлердің ерліктері жас буынға үлгі және мақтанышпен еске алулары тиіс екенін айтады. Өзімізге осындай шараларымыз өте маңызды қажетті болғанымен, әсіресе ол жастарға керек жат, патриоттық сезім білдіртуге, өзімізді көрсетуге сол. Әсіресе жастар біздің еліміз білуге, біз кім екенімізді, ауған соғысы ардагерлері ретінде. Сол үшін бәрі елімізді құттықтаймыз. Арада талай жыл өткенмен қажетсіз соғыс салған жараның орны әлі жазылар емес. Ауған соғысына 22 мыңнан астам қазақстандық қатысқан. Оның 1000-ға жуығы бөтен елде ерлікпен қаза тауып, тағы сонша адам еліне мүгедек болып оралды. Дегенмен отан алдында азаттық борышын абыроймен өтегендердің ерлігі ұмытылмақ емес. Әжірқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық емханаларда ауруды басқару бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Жаңа тәсіл емделушілерге дәрігермен бірге өз дертін бақылауға және алдын алуға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда бұл бағдарлама арқылы ақ халаттылар дерттің үш түрін ғана емдейді.
Қазақстанда ауруларды басқару бағдарламасы пилоттық түрде 2013 жылдан бастап қолданылуда. Бүгінгі таңда бұл тәсіл денсаулық сақтау министрлігінде табысты деп танылып, медициналық қызметке енгізілді. Бағдарламаның басты мақсаты қала тұрғындары медициналық қызметкерлермен бірге өзінің созылмалы ауруын бақылау болып табылады. Дәл осы жаңа бағдарламамен ем алып жүргендердің бірі Неля Александровна. Неля ханым қант диабетімен ауыратын науқастардың қатарынан. Ол бүгінде өз дертіне қажетті медициналық қызметті жаңа бағдарлама арқылы тез арада алуға болатынына дән риза. Бұл бағдарлама арқылы медициналық көмек алу бізге өте ыңғайлы, дәрігерлер барынша жақсы қызмет жасайды. Мен бұл емхананың қызметін пайдаланып келе жатқаныма 11 жыл болды. Бұл жерде көрсетілетін медициналық көмек түрлері маған ұнайды. Жаңа бағдарламаның негізгі шарттарының бірі емделуші өз-өзіне көмек көрсету дағдыларын үйрену үшін денсаулық мектебіне баруға қажет. Бұл маманға да емдеу әдістерін дәл таңдауға мүмкіндік береді. Атап өту керек, ауруды басқару бағдарламасын іске асыратын дәрігерлердің қатарына мына мамандар кіреді. Терапевт, профильді дәрігер, мейіргер, психолог, салауатты өмір салты жөніндегі дәрігер. Бағдарлама туралы айтайын дегенім, бағдарлама бізде 16 жылдан бастап басталды. Бірінші сахарный диабеттің ауруынан басталдық. Қазір биылдан бастап сахарный диабетке давление қосылды. Сосын сердечный недостаточность қосылды. Сол программамен біз бәріміз жұмыс істеп келе жатырмыз. Ол программа бізге жақсы. Бұл заболеваниені біз диспансерный больницаларды мысалы азайтамыз шамалап. Өйткені олардың мысалы, бұларға психологтар мысалы айтады, қандай лекарство ішу керек, қалай дайындалу керек. Сосын қандай мысалы, бөксілердің мысалы, біз 16 жылдан бастап сахарный диабеттер, олардың өздерінің программалары бар, мысалы бассейнге барады, анандай спортпен заниматься етеді. Сонда керек қой. Сондықтан бұл программа бізге жақсы. Денсаулық сақтау министрлігінде атап өткендей, еліміз бойынша пилоттық жоба 2013 жылдан бастау алып, оң нәтижеге қол жеткізген. Мәселен, бүгінгі таңда осы бағдарламаның көмегімен артериалды ауруға шалдыққандардың 75%-ның қан қысымы қалыпқа түскен. Қан диабетіне шалдыққандардың 65%-ның анализ көрсеткіштері реттелген екен. Нөмір бірінші қалалық емхананың мамандарының айтуынша, емделушілер осы бағдарламаның арқасында өз дерттеріне шипа тауып, толыққанды өмір сүруге мүмкіндік алады екен. Айдар Дәуренұлы, Айдын Жақандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қатерлі ми ісігіне шалдыққан сәбиге көмек қажет. Бір жарым жастан енді асқан бүлдіршінге қорқынышты диагноз осыдан бір ай бұрын қойылды. Бүгінгі күнге дейін өмір үшін күресіп жатқан Илдан 4 ауыр операцияны өткерді. Алайда бұл оның толық айығып кетуіне жеткіліксіз. Себебі ауыр індеттен толық айықтыратын ота Қазақстанда жасалмайды. Баланы аяққа тұрғызар ем шараларына Испания мен Германияда жағдай жасалған. Ол үшін кішкентай Илданға 100 мың евро көлемінде қаржы қажет. Өкінішке қарай Илданның атанасында сәбидің өміріне араша болатын мұндай операцияға қаражаттары жоқ. Дегенмен олар мейірімді жандардан көмек қолын созуларын сұрап, үміттерін үзбейді. ден астам мектеп оқушысы дипломдармен және медальдармен марапатталды. Қарағандыда республикалық пәндік олимпиаданың қалалық кезеңі қорытындыланды. Марапаттау рәсіміне ұстаздар, ата-аналар және білім бөлімінің өкілдері қатысты. Шара қалалық олимпиадада бірнеше жыл қатарынан жүлделі орындарға ие болған оқушылардың ата-аналарын марапаттаудан басталды. Шаһарымызда 25 дарынды білімгер 4 жыл бойы үздіктер қатарынан көрінген. Солардың бірі нөмір 38-ші гимназияның 11 сынып оқушысы Әлібек Дүйсенқұлов. Ол олимпиадада қазақ тілі пәні бойынша 2-ші орын алды. Бұған дейін де жеткен жетістіктері аз емес. Әлібектің ұлты қырғыз болса да жүрегі қазақ деп соғады. Болашақта өз кәсібін ашып, адамдарды жұмыспен қамтамасыз етуді мақсат тұтады. Сондай қазақ күйлерін домбырада еркін ойнап, астрофизика саласына да қызығушылық танытады. Жас талап ата-анасының қолдауынсыз бұл жеңістерге жету мүмкін болмас еді дейді. Менің ұлтым қырғыз. Туыс елге мен өте ризамын. Сол үшін қазақ тілі пәнінен 4-ші рет қатысып отырмын. Бүгінгі күні қала әкімдігіне өте өзімнің рахметін білдіремін, өйткені олар мен ата-анамды құрметтеп отыр.
Биылғы жылғы республикалық олимпиаданың қалалық кезеңіне 1000 адам қатысуға ниет білдірген, олардың тек 268-і жүлделі орындарға ие болды. Шара барысында олар дипломдармен және медальдармен марапатталды. Білімдерімен сусындатқан ұстаздары да назардан тыс қалмады. Қарағандылық оқушылар көптеген пәндер бойынша алда екен атап өту керек. Білім бөлімі мамандары облыста химия, физика және информатика салалары бойынша нәтижелерді сәл жақсартсақ, бізге тең келетін топтың болмайтынын айтады. Призеров становится больше ежегодно. Қалалық кезеңде жүлдегерлеріміздің саны жыл сайын артып келеді. Ал облыстық кезеңді айтсақ, 52 орын бар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 есе көп. Биыл 14 оқушы облыс және қала намысын республикалық деңгейде қорғайтын болады. Бұл да биылғы жылы 2 есеге көп. Енді республикалық олимпиада наурыз айында Қызылорда және Ақтөбе қалаларында өтетін болады. Ата-аналар да, мұғалімдер де оқушылардың жеңіспен оралатындарына сенімді. Ажырқын Сисен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мәнерлеп Сырғанаудан Қазақстан Республикасының кубогы бастау алды. Айтулы спорт шарасының ашылуы бүгін Ақжолтай мұз сарайында өтті. Бәйгеге аймағымыздан бөлек еліміздің Астана, Алматы, Шымкент, Шығыс Қазақстан өңірлерінің спортшылары да қатысуда. Қарағандының намысын облыстық спорт мектебінің тәлім алушылары қорғайды. 13 жастағы Аминаның спорттың бұл әсем түрімен айналысқанына 5 жылға жуықтаған. Бүгінгі республикалық бәсекеге ол еліміздің шығыс өңірінен келіп отыр. Мұз айдынын жүрегімен сүйетін жас өспірім өзінің сырғанауына көңілі толмайтындығын айтады. Намысын қамшылап, әлі де болса сырғанау деңгейін арттырсам дейді. Аптаның 6 күнінде 1,5 сағатын дайындыққа арнайтын жас спортшыны мәнерлеп сырғанауға анасы жетектеп әкелген. Мои дальнейшие планы это я хочу. Болашақта менде таза екі қатарлы допинг болған қалаймын және бірнеше үштік секірулерді үйренсем деймін. Олар сальто, тулуп. Қарағанды өңірі бойынша мәнерлеп сырғанаумен айналысатын 156 адам бар. Алайда олардың арасында Қазақстан құрамына енген спортшылар жоқ тыңғасы. Дегенмен жаттықтырушылар аймақтағы қос талантты конки шеберлері сол қатарға енеді деп үміттенеді. Мұз айдынының шеберлері додасына еліміздің 6 аймағынан 70 спортшы қатысуда. Соның ішінде Қарағандының намысын 12 мәнерлеп сырғанаушы қорғайды. Кеңді өлкеде аталмыш сайыс түрі бірінші рет ұйымдастырылып жатқан жоқ. Осы орайда қысқы спорт түрлерін дамытуға зор үлесін енгізетін. Мұндай бәсекелерге Қазақстанның барлық аймағы қатысса екен дейді мамандар. Бұл сайыстың негізгі қатысушылары 16-17 жас аралығындағы жоғары сынып оқушылары. Осы жылы екінші жастар санатын енгіздік. Себебі басқосулар жеткіліксіз болатын. Енді балаларға қатысу мүмкіндіктері кеңейтілді. Мәнерлеп сырғанаушылар арасындағы аймақтар бәйгесі 2 күнге созылады. Доданың нақты қорытындысы сайыс өтіп жатқан мұз сарайы Ақжолтайда өтеді. Аягөз Тұрсынбай, Жаслан Мақыбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағай, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толқынысқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.